Мәскеуде ТМД елдері қауіпсіздік кеңесі хатшыларының 9-шы кездесуі өтті. Ресей қауіпсіздік кеңесінің хатшысының мәлімдеуінше, ТМД мемлекеттері өз аумағында содырлар қатарына тарту және лаңкестік белсенділік жоғары елдердің азаматтарын жеткізу жолдарын кесу бойынша шаралар өткізді. Қазақстан қауіпсіздік кеңесінің хатшысы су қоры ұлттық қауіпсіздіктің басты факторларының біріне айналғанын айтты. Биологиялық қауіп-қатердің алдын алу тұрғысынан Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың халықаралық агенттік құру бастамасы өзекті болып отыр. Әсет Исекешев Ауғанстандағы жағдайды тұрақтандыру және гуманитарлық дағдарыстың алдын алу бойынша бірлескен қимылдың маңызын атап өтті. Сегодня в Афганистане складывается... Бүгінде Ауғанстанда әскери, саяси және әлеуметтік экономикалық тұрғыдан ауыр жағдай қалыптасты. Егер жаңа билік ахуалды тұрақтандырмай, халықаралық қауымдастық ауған халқына пәрмендік қолдау көрсете алмаса, жағдай мүлде ушығып кетуі мүмкін. Азаматтық соғыс қайта басталып, елде жаппай кедейлік пен аштық жайылып кетуі ықтимал. Ал бұл аймаққа ең алдымен ТМД елдеріне қалай әсер ететін болжау қиын.